Сабақтың мақсаттары бойынша бүгін біз сенімен жаңа сөздермен танысамыз. Подселим сегодняшний урок, мы с тобой познакомимся с новыми словами. Сұрақтарға жауап береміз. Будем отвечать на вопросы. Суреттердің көмегімен сөйлемдерді толықтырамыз. Будем дополнять предложения с помощью картин. Ең алдымен жаңа сөздермен танысып, оларды жаттап алайық. Өнер, искусство, белгілі, известный, зергер, ювелир, сырға, серьги, күміс, серебряный, серебро, кілем, ковер, көрме, выставка, ою, орнамент. Тағы бір қайталайық. Өнер, белгілі, зергер, сырға, күміс, кілем, көрме, ою. Ал енді мәтінді оқып аударайық. Менің отбасым өнерлі. Атам белгілі зергер. Ол кісі күмістен сырға жасайды. Әкем домбыра тартады. Ағам суретші. Інім ән айтады. Анам киім тігеді. Мен пианинода ойнаймын. Біз өнерлі отбасы байқауына қатыстық. Біз екінші орын алдық. Моя семья талантливая. Дедушка известный ювелир. Он делает серьги из серебра. Папа играет на домбре. Старший брат художник. Младший брат поет песни. Мама шьет одежду. Я играю на пианино. Мы участвовали на конкурсе «Талантливая семья». Мы заняли 2-е место. Ал енді сұраққа жауап берейік. Атам күмістен не жасайды? Что делает дедушка из серебра? Он делает серьги. Атам күмістен сырға жасайды. Әкем не істейді? Что делает папа? Папа играет на домбре. Әкем домбыра тартады. Ал енді суреттердің көмегімен сөйлемдерді толықтырайық. А теперь дополним предложение с помощью картин. На картинке номер 1 мы видим одежду. Одежда киім. Анам киім тігеді. Мама шьет одежду. На следующей картинке пианино. Мен пианинода ойнаймын. Я играю на пианино. Ал енді жіктік жалғауларын жалғап жазайық. Жіктік жалғаулары. Міз, ңыз, сіңдер, қы, мін, ңыздар, м, сіздер, сіз, ң, сің, ңдар. Эти окончания мы должны поставить на свои места. Мен өнерлі. Мен. Я талантливый. Сен өнерлі. Сің. Ты талантливый. Сіз өнерлі. Сіз. Вы талантливый. Ол өнерлі. Он талантливый. Біз өнерлі. Міз. Мы талантливые. Сендер өнерлісіндер. Вы талантливые. Сіздер өнерлісіздер. Вы талантливые. В уважительном виде. Олар өнерлі. Они талантливые. Теперь следующее слово. Мен қатыстым. Я участвовал. Сен қатыстың. Ты
участвовал. Сіз қатыстыңыз. Вы участвовали. Ол қатысты. Он участвовал. Біз қатыстық. Мы участвовали. Сендер қатыстыңдар. Вы участвовали. Сіздер қатыстыңыздар. Вы участвовали в уважительном виде. Олар қатысты. Они участвовали. Осымен, қымбатты досым, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі жүздескенше, сау бол!